орал қаласындағы физика математика бағытындағы назарбаев зияткерлік мектебінде білім алуға ниетті оқушыларға өркен білім беру гранттарын тағайындауға үріктеу басталды Үріктеу осы жылдың бірінші желтоқсанынан екі 2023 жылдың оныншы қаңтарына дейін жүргізілетін болады бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында айтылды іріктеуге сәйкес қабылдау комиссиясының жұмыс тәртібі үміткерлер тапсыруға тиісті құжаттар тізімі бекітілген білімін осы жерде жалғастыруға талап білдірген үміткерлер жетінші сыныптан қабылданады яғни бүгінгі күні алтыншы сыныпта оқып жүрген шәкірттер өз мүмкіндіктерін сынауға болады сынақтың өзіндік тәртібі бар бұл мектептер ә, жаратылыстану математикалық білімді ә, тереңдетуге бағытталған мектеп болғандықтан бірінші кезекте балалар математика сандық сипаттамалар және жаратылыстану пәні бойынша арнайы тесттен өтеді жалпы тесттің ә, максималдық саны ә, 1500 ұпай сонымен қатар балалар тілдік тестті де тапсырады бұл қазақ тілі орыс тілі және ағылшын тілі пәні бойынша ә, жалпы саны 600 жүз балды құрайтын ә, тестілік тапсырмаларды орындайды үміткерлер мен оның заңды өкілдеріне құжаттарды тапсыру үшін онлайн брондау қызметі жұмыс жасайды бұл сынақ тапсыратын күнді және уақытын алдын ала белгілеуге мүмкіндік береді барлық тапсырмаларды мүлтіксіз орындағандар осы жерде білім алуға үмітті оның нәтижелері республика комиссияның отырысына ұсынылады бөлінетін гранттардың саны да осы комиссияның құзыретінде қанша оқушыға грант беріледі ол ә, оқыту тіліне қатысты қалай сарапталады дейтін болсақ бұл конкурстық іріктеудің нәтижесіне ғана тек қана белгілі болады өйткені біздер қазіргі таңда жалпы қанша үміткер қазақ тілді сыныптардан келеді қанша үміткер орыс тілді сыныптардан келеді олардың жалпы шекті балдан өту мөлшері қанша болады қаншасы жаңа аталып мың максималдық мың жарым балдың қаншасын қанша жинап тұр деген мәселені біз конкурстық іріктеудің тек нәтижесін көргенде ғана айта аламыз тұлғаның зияткерлік және шығармашылық әлеуетін дамытуда мектепте жүз жиырма төрт ұстаз еңбек етеді. олардың барлығы да өз саласының білікті мамандары түрлі халықаралық сертификаттардың иегерлері келешегін осы жердегі біліммен байланыстырған үміткерлерге олардың заманауи дәріс берулеріне толық мүмкіндіктер бар дейді баспасөз мәслихатында ақпараттар берген мектеп директоры ақболат мұстажаұлы асланбек саламатов аида сағидулла ақжайық жаңалықтары